үй саламын деген әрбір отбасыға 1000 шаршы метр жер тегін беріледі деген сыбысқа селтіп, әсіресе Алматыдан ұлтарақтай жер алуға ұмтылғандар қатары тым көбейді. Мемлекеттік органдар Алматы аумағында тұрғын үй құрылысына арналған жер учаскесі жоқ екендігін талмай айтып, түсіндіруге тырысқанмен еш нәтиже жоқ. Тіпті осыдан 2 апта бұрын 10 жүздік жер алуға жазған өтініштер енді қаралмайды деп қадап айтса да, өтініштер легі толастар емес. 2 апта ішінде халыққа қызмет көрсету орталықтарына тағы 4269 адам өтініш тастаған. Жер қатынастары мамандарының айтуынша, өтініш берген жұрттың жартысына жуығы өзге өңірлерде тіркеуде тұрғандар. Қаламыздың жер көлемі 68351 гектарды құрайды. Оның ішінде 36451 гектар 2011-2014 жылдары Алматы облысынан қала аумағына қосылған. Алайда облыстан қосылған жерлер қалаға қосылғанға дейін жеке және заңды тұлғалардың жеке меншігінде болған. Яғни қала аумағына бос иесі жатқан жер учаскелері қосылған жоқ. Көңілдерінде күдіктен көрі үміттері басым азаматтар алып Алматының айналасында, әсіресе жаңадан қосылған Наурызбай ауданында тырнақтай болса да бос жатқан жер жоқ дегенге сенгісі жоқ. Шенділер қанша жерден түсіндіріп әлек болғанмен, жас ауданнан жер алуға дәмелі 3902 азамат өтініш жазған. Біздің ауданның көлемі деген 7000 гектарға жетеді. Соның ішінде 810 гектар қаладан қосылды, 6180 гектар облыстан қосылған болады. Облыстан қосылған жерлердің қалаға қосылғанға дейін өздерінің жеке және заңды меншікте болған ол. Соны жеткізгім келеді. Ауыл шаруашылығы министрлігі дерегінше, бүгінде 10 сотық жерді алғысы келетіндердің саны Қазақстан бойынша 1 миллион 400 мың адамнан асыпты. Жеке тұрғын үй салу үшін жер учаскелері Қазақстанның 7 облысынан беріледі. Оңтүстік және солтүстік Қазақстанда және Қызылорда, Қостанай, Қарағанды облыстарында. Жер комиссиясының мүшесі Дәурен Бабамұратовтың айтуынша, жер алғысы келген азаматтар сол өңірлерге барып өтініш берулері қажет. Алматы қаласының шеңберінде жер жоқ, бірақ та 7 облысты біз белгіледік. Жандай жер беруге болады деп. Неге сол 7 облыстың басшылықтары қай жерде жер бар, қай ауылда жер бар, қай жерде бос жер бар, ол қалай беріледі, түсіндіру жұмыстарын жүргізу керек. Алматыдан сәл ілгері шығып ауылдарға баратын болсаң, жер сатылады деген тақтайшылар жазып тұр. Үкіметтен арзан бағаға кезінде сатып алған, бірақ қазір же егін шаруашылығы мен мал шаруашылығы айналыспайды. Ондық-ондыққа бөліп халыққа сатып жатқанда сондай да жағдайлар бар. Міне дәл осындай жерлерді менің ойымша сөзсіз, егер де ол жерде нақты нысанына сәйкес қызмет етілмейтін болса, ол жерлер мемлекеттің қажеттілігіне қайтарылу керек. Алматы қаласының бас жоспарына сәйкес шаһар маңында тұрғын үй салуға берілетін жер телімдер жоқ. Қаланың жер қатынастары басқармасы осы мәселеге байланысты алғашқы отырыста 6000 адамның өтінішін кері қайтарған болатын. Бүгінгі отырыста да 2 жет ішінде келіп түскен 4269 азаматтың өтініштеріне жер беруден бас тарту туралы бір ауыздан шешім шығарылды. Айдана Мейрамбайқызы, Рашид Якупов, Алматы телеарнасы.